Сәлем достар, Ангелик каналына қош келдіңіздер. Бүгін біз Аянаға няня боламыз, Анеля няня болады екен. Бізде осындай кішкентай бөпе, няня деген бөпелерде ғана бола ма? Или үлкен қыздарда да бола ма? Нешедесің сен? Нешеде қыз болып ойнап жатсыз? Нешедесіз? 0 екен ол, 0. Біздің заманда 0-дегі балалар осылай сөйлейді. Достар, күшті няня келсе екен деп отыр. Мен, в общем, хабарландыру бердім. Енді қазір неше түрлі нянялар келеді. Біз олармен сөйлесеміз, тілдесеміз. Сіздерге де көрсетем, қандай няня келеді екен. Ұрысқақ няня келе ма, мейірімді няня келе ма, в общем, көреміз. Менің қызыма жақсы қарайтын няня келсе екен. Есікте біреу. Кім? Ашыңыз, мен няня. Бүйтіп тартып аша беріңіз, ашық тұр есік. Ойбай, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен нянямын. Атым Анеля. Жаңағы қыз қайда? Қыз деппін ғой. Бөпе деппін ғой, не еді? Кішкентай адам қайда? Әйтеуір бала қайда? Кішкентай бала, сіз қарайтын, я сөйтіп айттыңыз. Неға асықпай отырыңыз, қазір мен сізді таныстырам, өзіңізді таныстырыңыз. Достар, әдемі няня келді. Бағандай өзінше сияқты, ше, білмеймін, қазір көреміз енді. Ал айта беріңіз, қайдан келдіңіз? Мамамен қарайтын бала. Иә. Ой. Неге сізге ұнамай отыр ма футбол кісі? Нешеде мынау? Негізі 6-да, бірақ біз 0-деміз. 6-да, бірақ 0-де. 6. Мен 0-де. Қалай еді? 0 ма 6 ма айтсаңыз жетесіз. 6. Ойбай. Неге маған айқайлап жатсыз? Енді айтсаңызшы, шатастырып жүрдіңіз сонымен. 6-да ма, әлде 0-де ма? Мынау адам. Ойбай, мен қызымды олай түртпеңіз. 6 сосын 0. Айта берсеңізші, 6-да да 0-де де. Сонда бұл 60-та ма? 60-та емес. 62-де десең да. Жоқ, сіз түсінбедіңіз. Негізі ол 6-да, бірақ 0-де. Ой, жарайды, қойыңдаршы, мені ашып жүрдіңдер ғой. Қане жатшы. Сіздің қарайтын қыз осы. Ұрыспай. Иә, мен қызыма жақсы қарайсыз ғой. Болды ал бөпе. Білмеймін енді, нянясыз ғой, тамақ беріп, сабақ оқытып, тәрбиесіне көңіл бөліп. Тамақ жейді бұл. Не жейсің? Бар, алып кеш тамағыңды. Не жейді? Негіз кітті Тұр, бар, күниядан тамағыңды әкел. Белім ауырып кетті. Ойбай, сіз қалайсыз өзіңіз? Сіз негізі нянясыз ба? Енді, енемін ғой? Нянямын дейсіз ба? Енемін дедіңіз ба? Нянямын. Енді няня деген кішкене балаға мейірімді болып, былай шамалы бір жақсы қарап, өзі тамағын әкеп, өйтіп жасамайтын бет. Сабақ оқытып. Енді сабақ оқытып. Сабақ оқытайыншы. Әкеші ана бір келш, атыңмен ана бір адамның. Бергеш. Аяна, біз оны Аякош деп еркелетеміз, ол біздің үйдің кішкентай қызы. Достар, біздің үйге что-то онша емес, ұрысқақ няня кіріп кетті. Мен андай няняға қызымды қалай тастаймын? Қандай няня? Нан қалай енді мен сізге сіз сияқты няня керек емес, кете беріңіз деп қалай айтам енді мына кісіге? Ұрысқақ екен қатты. Әкел бер. Я кішкене сабағына көңіл бөліп, ондай сабақ оқытатында біліміңіз бар шығар, я балаға. Я мынау? Әріптер ол. Геология. Кітапты жыртып жібереді ме екенсіз? Кішкене жай ашып. Оқымнаны. Негізі біз 1-ші класс оқимыз, асықпай әріпті үйреніп атырық, соны сіз дұрыстап оқы, тез оқышы. үйретсеңіз. Ауа. Өйлә, мен қызымды ұрып жіберді ма, не істеді? Аулы деп бермей, дұрыстап оқыш, дұрыстап. Оқы. Ойбай, әкел болды, оқымай қой. Сіз не мен қызыма ұрысып атсыз? Керек емес маған сіз сияқты няня. Қалайсыз өзіңіз? Давай, табаныңызды жалтыратыңыз, бар. Давай, табаныңызды жалтыратыңыз бар, мен үйім, мен қызымды. Табаным, оны сізді жылтыр мен.
жылтыр табан болыңыз, бара беріңіз, мен басқа няня керек маған, андай. Ақшаны төлеп жібермейсің ба? Қандай ақша? 2 секундқа. Барыңыз, сонша мен қызымды жұлқылап, ұрып, бар айналайын, өтірік әшейін түрің. Тансаңшы қолыңда болды. Түрің екен әшейін, әдем бұл башық. Бар, давай, до свидания. Өлі қорқып кеттім, ладно. Ойбай, мен де қорқып кеттім. Қайта әйтеуір уақытылы шығарып салдық. Жарайды, мен қызыма қараңыз деп тастап кеткен жоқпын қайта. Біз тағы да няня келеді қазір, бір мейірімі бетіне төгіліп тұрған, бір әдемі, нәзік няня келсе екен, күшті қарайтын аяқ Беті төгіліп тұрған ба? Беті төгіліп тұрған ше мейірімі. Достар, бізге тағы да няня келді ау деймін. Ашық, аша беріңіз, кіре беріңіз. Мен няням. Ойбай, әдемі няня келді ғой бізге. Сәлеметсіз бе? Келіңіз, сізбен танысайын. Қызымды таныстырам сізге. Достар, мейірімді няня келген сияқты бұл жол бізге. Әдемі. Сілемен кіретің бе? Иә, осы қызға қарайсыз. Жаным, жүрегім, Сіз балаларды қатты жақсы көресіз ау дейме? Өте мейірімді сияқтысыз ғой. менің мейірім бетімде төгіліп отыр, бет төгіліп. Иә, мейіріңіз төгіліп тұрған сияқты бетіңізде өте. Осы, иә, сіз қарайтын бөпе осы. Сабақты үйретіп, жақсылап қарап, тамағын беріп, осылай қарайсыз ғой. 6-да, бірақ 0-деміз. Дұрыс, 60-дағы бөпе өзі. Иә, біз енді сондай 6-дамыз, сосын 0-деміз. Иә, сомен орасаңыз. Жаным, басыңды көтере қой, жаным, көтере қой басыңды. Ойбай, сіз өте андай нәзік екенсіз, иә? Жақсы андай няня екенсіз. Әдемі болып жатыр. Ойбай, бұл да бөпе бола қалды ғой. 60-дағы бөпе деп күшті айтты жана. Көтей, бөпе бола салды. Енді кішкене өзі тамақтандырып, сосын сабағын оқытсаңыз, иә? Маған тамақтарында кетті. Ойбай, қандай тамаққан? Аяқ сюрприз бар. Ашасың ба? Сіз шынымен осындай подаркілер, тәттілер алып келдіңіз ба? Өте мейірімді екенсіз. Давай, ал жеп алайық екеуміз, аш. Киндерді аша берсе бола ма? Аша берсін, оған әкелдім. Аша берсін, жейбісін, балалар тәттіні жақсы көреді. Иә, тәттіні жақсы көреді. Вау. Маған да сіз сияқты няня керек еді. Няня алыңыз. Шынымен ба? Няня алыңыз. Прям шынымен маған беріп жатсыз ба? Қандай сыйлық шығады екен, ішінен көрейік. Мә, Аяна, жолың болды. Күшті няня келді саған. Қуанып жатсың ба? Қандай сыйлық шығатын? Ой, ұлдарды көп қалды. Еш нәрсе қылмайды, иә? Тағы да магазинге барып, тағы да 2-3 супер, не дейтін еді атын? Киндер сюрприз алып келсеңізші қыздардікін. Жарайды, қазір. Жоқ, ойнап отырмын. Сіз деген, ой, күшті няня екенсіз, мейірімді. Ой, көлік шығып қалды ғой, ештен қылмайды. Ұлдарға шығып қалды ойыншық. Ой, аяқ ұшсан күшті няня келді ғой. Енді менің бөпеме осындай шоколад берейін. Тәтті көп болып кетпей ма? Бөпеңіз балаға тәтті жеуге. Бала тәттіні көп жақсы көреді ғой. Сіз ше, сіз жақсы көресіз ба тәттіні? Күшті няня екенсіз өзіңіз. Қазір енді сабақ оқытыңыз. Яғни сабақ оқытам оқытыңыз. Шибер. Балалар деген тәттіні жақсы көреді. Ой, салаты. Солайынан бере саласыз ба тәттіні? Кішкене бөліп береміз біз. Жарайды. Жей берсін, жарайды. Мен қуанып тұрмын сіз сияқты мейірімді жаңағы няня келгеніне. Кітап оқытып жатыр енді нянясы деген. Дұрыс, молодец. Қандай сөз шықты өзі? Ше. Ой, дұрыс, молодец. Келесі. Кен. Ой, молодец. Сабақты да күшті оқытады екен. Күшті няня болып келдіңіз ғой біз, неге сіз? Енді ұйықтаймыз, жата ғой. Мен саған өлең айтып береміз. Мен саған құсы келіп кетті ғой. Иә, кішкене ұйқысы келді, шаршады. Қандай өлең? Әлди, ақ бөпе.
Ой, бәсе. ақ бесік. Қандай бір няня келді. Жат. Өлең айтпай қойсаңыз, болмай ма өлең айтпай қойсаңыз? Жоқ, бала өлеңмен ұйықтау керек. Жоқ, өлеңіңіз кішкене. Жылама бөпем. Ұйықтамайтын сияқты ма ол өлеңге? Жылама. Ой, Жылағаның бола ма. бәсе қандай няня келді деп қуанып кетіп едім. Айта беріңіз, жарайды. Ұйықтай ғой. Ой, шынымен ұйықтап қалды ғой. Ұйықтады. Күшті ұйықтатып тастадыңыз ғой. Ұйықтады. Қайтасыз ба енді? Ертең келесіз ба? Я, ертең келем. Балаға өзім қараймын. Өзіңіз қарайсыз Бала ба? мейіріммен өсу керек. Балаға мейіріммен қарау керек. Ойбай. Жарайды. Жарайды. Сабағын өзім қараймын. Өзім қадағалаймын, мамасы. Уайымдамаңыз. Ойбай. Жарайды. Жарайды. Сау сәлеметте болыңыз. Жақсы, шау болыңыз. Де сондай жақсы няня екенсіз, сондай. Білмеймін, айта алмаймын енді. Жақсы, сау болыңыздар. Достар, екінші нянямызда кішкене бір түрлі екен. Ну, жақсы деп күтіп едік. Ол да шама бір түрлі ма, иә? Слишком. Әлде, слишком мейірімді ма? В общем, няня керек емес. Әлде керек па? Әлде тағы да сол няняны шақырамыз ба? Келесі жол қандай няня шақырайық, достар? Қандай няня келсін? Видеомызды осы жерде аяқтайық, достар. Аянаға өзім қараймын. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар. Пока-пока.